Еліміз бойынша дауыс беруге құқы бар азаматтардың 17,179% өз таңдауын жасады. Бұл жайында орталық референдум комиссиясында бір сағат бұрын өткен брифингте айтылды. Сағат 10:00-дегі есеп бойынша Қарағанды облысының тұрғындары белсенді. Өңір халқының 30,63% дауыс берген. Одан кейін Астана қаласы мен Қызылорда облысында сайлау учаскесіне келіп бюллетен алған азаматтар көп. Ал белсенділігі ең төмен алматылықтар екен. Қала жұртының 8,66% ғана өз таңдауын жасады.